Түрлі мемлекеттер төрінде еліміздің әнұран шырқалып, көк туымыз желбірегенде тебіренбейтін қазақ жоқ. Осындай елдің рухы мен туын биікке көтеріп жүрген талантты спортшыларымыздың бірі Денис Тен. Жуырда ғана Лондонда өткен әлем чемпионатында ол күміс жүлдеге ие болды. Тегіс мұзға конькидің қайқұшымен сурет салатын спортшы Алматыда дарынды балаларға арналған спорт мектеп-интернатында ізбасарлармен кездесіп, шеберлік сабақтарын өткізді. Ол әлем чемпионатында мәнерлеп сырғанаудан медаль алған алғашқы қазақстандық спортшы. Ол жетінші қысқа Азиада ойындарының чемпионы. Ең бастысы өз елінің патриоты. Очень часто люди подходят представители различных стран. Шет мемлекеттерден әртүрлі ұсыныстар көп түсіп жатады, бірақ мен ешқашан олардың біреуіне де мән берген емеспін. Себебі мен өз елімнің адалда отан сүйгіш ұлымын. Мені осы дәрежеге жеткізген қазақ елі. Сондықтан болашақ жоспарларымның бәрі де Қазақстанмен ғана байланысты. Денис бала күннен тек мәнерлеп сырғанау ғана емес, хор, карате, теннис, футбол, сурет салу сынды үйірмелерге қатысқан. Ата-анасы оны жан-жақты болуға тәрбиеледі. Сондықтан бүгінгі кәсіби спортта жетістікке жетуі өзінің осы әмбебаптылығының арқасында деп санайды. Ол болашақта музыка саласында да өзін сынап көргісі келетінін де жеткізді. Ал жарыс кездерінде оның ең жақсы көретін сәтті ойыннан кейінгі жеңіс тұғырына шығып, еліміздің әнұраны айтылып, туымыз биікке көтерілетін шақ. Самая приятная часть бұл кез жарыстың ең жағымды кезеңі десем болады. Әнұран ойнап, туын биікке көтерілгені ұмытылмас сәт. Қазіргі уақытта Денис Сочи қаласында өтетін қысқы олимпиада ойындарына дайындық үстінде. Өзге ұлттың ұлы болса да, жүрегі отанын деп соққан жігітті 50 күннен соң сүйінші хабармен оралады деп сенеміз. Тоғжан Жалғасбекқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық арнасы.